Татарстан Ұяң ғасыр телеканалында турыдан тұр эфирді атой оныңық тастап шыру есенісіз. Хайлекеш мұхтарам қынақлар, олда яңғыраған фикірге қарашығызны темелер ұшада жеткер аласыз, қызылға басып келішме өгізіні, яшілге басып келіші өгізіні, оқ, бетарафлық, нейтралитет белгісі. Дүния көлем сәлемәтлік сақлау ұйымшасы мәліметлеріне қарағанда, елда сезонлы гриптан 650 мың кіші халяк болады. 650 мың кіші өле, бұл елда грип эпидемия дәрежесіне жетмесе де аурушылар бар. Роспотребнадзор мәліметлеріне қарағанда, Татарстан Республикасында 5 февральдан 11 февральға қадар мәліметлеріне әгерде олсақ, 17562 орвы шырағы тіркелген. Демек, эпидемия шегінен ауру ұзмаған, 16.4% тәшкіл етті. Демек, Халет әфенді, бұршыларға сәбәп ек болып шыға ма? Айтыра керек, январ, февраль айвары, традицион айвары, қашан бұл кескін респираторный бұл инфекция бар келіп шыға, шына көрі біз мұнда ғажапленмейбіз. Мне шеклік гриппы орты деген шылайық сөзлер ері. Иңзуры шырак әлбетті оршеда, Қазан башауында тіркелді, барыбызда мұның тұрында ешітті, кеймі балалар тұрында. Мне ұл қойсы еқтан құрқынды еш, хәм башқа әттенелер нәрсеге ектебарлы боларға тиер. Мұнда айтыры керек, бар традиционный грипп, әйтек айу, мұна бұл респираторный инфекция, түрлі вирус бар, сәбәп бұл бар айы, грипп А бар, грипп Б бар. Ишік грипп тұрында айтқанда, сөйлешқанда, біз мұнда көбірек, мұна бұл кишечный инфекция тұрында сұз ауыбарға тиеш біз. Бар шынды инфекция, норовирусная инфекция, я... Норфолк вирусная инфекция, бірінші, мұна бұл шырқвары Америка күшмаштатварда, тонауды, шына көрі, мұна бұл инфекцияға шынды есім берілді, Норфолк вирус. Бұл инфекция келіпшіканда көбірек, мұна бұл рвоты, кісу, башуана, еп, анос, диарея келіпшіға. Бек тез дауымында ұл біті. Бір-екі күн дауымында, мұна бұл бітін белгілер, симптомлар енді біті. Ішік грип келіп шыққанда. Нешеп, әтәлер ішік грип, шынке бұл шыр түркеле, мұна бұл салқын айварына. Біз бітінші күніктік әйтік грип, башқа респираторный инфекция бар, ауар көбірек салқын вақытында. Келіпшіға, а мұна бұл кишечный инфекция бар, көбірек жыл уақытында, айтек жай күні. А мұна бұл ішек грипі, мұна бұл норовирусный инфекция, бартағы норотовирусный инфекция бар, көбірек мұна бұл салқын айларында келіпшіға. И шартларында, оларында олау, не дәрежеде дұрыс? Мұнда нәрсе тілге керек, түрлі шерлер келіпшіғанда, шоқ вақытта керек мәржегі тілге табип варға. Шынке харбір шер ұзырғам кен женіл формада, ұрташа формада, ауыр формада, кім мұнда дұрыс диагноз көйіргам кен табип күні, шынан көрі ұршыққанда... Бұр еқтан қорағанда, әлбетті, Халет әфенді, бүтін табипларда шулай деп, нәсін бұл, не дәрежеде мұның біле келешесің, шынке көп ұшырақта әттенелер анда алып барығаншы, болан барса тағым бірер инфекция алып қайтыр, анда бұлайда кішілер көп аурушылар, көп тіп ойлар, мұна практикада ол шулай боламысың, әзгін әтігі? Әлбетті, сенің сөзілен келешем, шынке әлі біргіне бала болғанда ол яры, екіншісінде ерті барсаң, бірерсіне еғу иқтималы зорақ поликлиникаларға ері башласаң. Әмі түшкірген сайын, еткірген сайын, баланың бұрынынан маңқаққан сайын, табипқа мұражағат етіп, сізіні бұршу мен ол яқылы түгіл. Бірінші ширатта әгірді... Халет әфенді, нәқш олай деп, мұна күшілер ұзағырақ ауырмеймісің? Мұна бар бірмеген... Мұнер ұстай жіребе біле текшіргенім бар. Дару берсең де икатына, дарусыз өзің білген ұсулар білін баланы деп аласың да бар бі икатына. Мен мұнда айтыргатлым, сұз бар әбет наша тұрында, ұрташа, хам ауыр формада шер барғанда, әйтек температура көтерілі 39-ға қадар айы, бегіректі бала тұрында сұз барғанда мұнда ярмай, самы лечением бұрша айтқанда башуанар, керек мәржігат етергат әбіп варғай, шынке дұрыс диагноз көрге керек бет, түрлі мұна бұл симптомнар, әйтек температура көтерілі, жеткерек ші, бет респираторный вирус инфекция дагына бұрғам кен түгелі, башқа инфекция да бұрғам кен. Міне табиққа барға деп әйтәлдер шылай бетінде. Хәр уақыттағы шейінді біздегі совет заманында өскен кішілер боларақ, табиққа барға түгелі, табиқтіна үйге шақыртырға керек шылай бетінде. Шынке, міне, даруханаға кіресін кіші келе,
ауырған келеш маскасыз, һәм миңа мындай дару керек, миңа мындай дару керек, яки иң қорқыныш шырақ, ол инде фармацевттан алар сұрайлар, мәсәлән, мені мен тамақ ауырта, нишләрге? Мені табипқа менің сұрауым бар. Не үшін кіші шолай мүрежағат ете? Неше ойлесіз? Мені келелерді фармацев ол бит табип түгіл. Температурыңыз бар ма, йоқ ма? И шо, нәтижеді ширатта барлыға келе. Сіз мені тұл үсінші келешім. На бұл түрлі препаратларыны дабавау. Мәселесін мұнда фармацевт шешірге тиш түгіл. Әлбәті мұнда тиш... Әмі не үшін кішілер келе? Олар табипқа әлі қалмайлар? Яйсе табип үйге келмей ме? Яки система шулай штурмнее шулай? Тірлі себеплер. Мүмкін шулк ауырнан барысы келмей табипка. Мен айтырға тілядым бет табипка барға ғна туге или табипка курсатырға керек. Кімдір зубара... Мұн сұйында ұмашыла кібі кеймей. Барбір не ішінді шулай көніккендер кішіге қойдырек. Барбір анар бет даруханеге барасы болады. Российның 13 шахарында өткергендер сұраштыру шынды. Хәм грип, хәм ойырбай болғанда қолықтың 75% табипларға бар ма екен? Өз білдігінен дәуалана екен? Бұшынан дұрыслыққа тұры келедір хәм дәуалану хақында сөйләшкен шейдегі зәлі видеозма қарабызы ғанар дәуам етіріміз. Менің қоршында өзіңіз көріп тұрасыз. Ярты қопшық дару деп айтсақ бола, міне элементар мен сізге қазір прайс лист түзіп көрсетем. Ең башта мен әлбәттә тамақ ауырту башлана, міне шы тамақ ауыртуны бітіру үшін біраз ғана сиптіріп жіберу үшін де, міне бұл аэрозольдар деп айтылғанда, кемінде 300 сом тұрады. Енді мен сізге ескертіп айттым, кемінде. Одан соң енді ауырып башлағаштың ол екінші деңгейге сенің үтелдеу башлана. Жеткірілгенде енді әлбәтті шылай оқ аэрозольдарсыз, мен шындай суыра тұрған контентларсыз шылай оқ болмай, олар да шылай оқ енді 200-300 шыл тире керей. Біздің шай, ол шай еткен вақытта енді противовирусын әлбәтті енді мұны табиплар ауыры башлаға ашты нұқиязы берәлер, олар шылай оқ 4000 шар тәңке тұралар. Бұрынға септіріге олар да шылай оқ. Міне, әйтен бейт барыста 300-400 міне шыл тире ерей. Міне, шынапта енді олдан әйткенімше ауыры башласынан, шынапта енді сенің бүтін оқшан шушы даруларға кірі біте. Енді әйтәлер бейт дарулар бәлін дәуалансаң, 7 күн ауырысың, даруларсыз енді бір отына ішінде тіріләсін деген шындай сөзлер ерей. Міне, ол шыннан да хақиқатқа туры келен екен. Міне, шындай сұрау. Әлбәт табипларға бересі келе, бәлкі табипларға бармаңға көреш қадыр дару оларға тұру келе дедір, әнші қаным? Бұл хақиқатқа тұру келе деп дейтірге мүмкін. Бұл шырақта істе тұтырға керек кішінің иммун системасының халетін. Бұл күнде оның иммун системасының нінді халді. Мен көбісінші балар білен үшіләген табип боларақ шуны айта алам. Бар балар кім физиологик өсіш ала, соматик ауырлары юқ болған балар, хамалар ауыртыларында женгіл кешірәлер аларының, иммун системларда яқшы үшілі. Әмі бар балар кімнер тұмыштан ұқ ауыру, юрек ауырлары білен интегалер, аларының организмы бік нығымаған, хамалар бік тез ауыр формуларына пүші ала. Хам бұл шырақта әнілерге симптомларыны білу керектір. Деп ойлаймын мен, әгер даларының білімлері болса, нендей симптомдар нәрсеге кетіре ала, бұл шырақталарға жеңілірек болар еді. Білім алсыңдар еді әнелер. Халит әфенді, мына сіздіңше көлесіз, бұл қадары көп даруларына білмегендіктен бәлкі біз олабыздыр. Кересің де, анда бет шында оқсен айталар, ә, мұны алмайсың ма? Керек тұрынды деп ойлайсың енді тағынан, сында оласың шылай бет енді. Ашынан көрі, тәгін қапыт опа айтам, дава алғанда керек мәржігі тетерге фармацевтларға түгіл, ә, табипларға, білгішлерге. Мұнам да сюжетті көрсетілер бей көп даруар, шынапта керек түгіл шуқатлы көп даруар берігі. Қазір біздің принцип минимизация, елік көп препаратуар берділер дауағанда совет шырында етек. Бүгінгі вақытта біз керсінші тұрша біз бір, екі, үш, ең тіплі препаратуарына берігі. Кім тұрында яқшырак білі? Әлбәтті табиплар білгішілер ғана. Халит әфенді, әлі біз бұйылғы грипқа әлі қойтмадық. Бұйылғы грипның білгілері неден ғибарет? Әйтәлер, бұйылғысы температура сұзғына ұзаққа сұзылған, ұзақ уақытта әлі тірлі бітіп болмай, әтті пневмонияға қадар жеткірілі температура сұзғына деп әйтілер. Бұл недәрі жедірісілікке тұры келе? Қайылыны қойырылып тұра беті? Әйтерге керек ойырмалары тірлі грипларынан зұр түгел.
симптомнары, мына бу белгилери алар уртак. Айтик, температура көтөрүлө, житкире башвай кыши, тамак аварта башвай, таны сызылый, баш аварта башвай, шунак пара мына бу белгилер симптомнар, симптомлар алар урташа. Дұрыс айтыра керек, мына бу биз билебиз дуңгыз гриппы болды 2009-2015 жылда, бу албетте иң куркыныч гриппы, чөнки мына бу грипп болганда, мына бу урушча айтканда осложнениялар көбірек ишрей. Шу пневмония бар, ирак мына бу ишрейлери келип чыгырган мүмкин, албетте үлкен кишилерде шуна күрө мында бик мөһим менимче профилактика чаралары. Әйбіне профилактика көшкенші, шылайық біз бүгін мифлар тұрында да сілеші әбіз. Мұнай бік көп, біздің бүтін бізді ақылы бетінде, шерлі башылайш бары бізді біз тауіп қайырлі әбіз, үйде біз ойырыш әбітінде бізді тауіп бары бізді ақылы. Хәтті қой бір иылларда, әйтелер, не бұ иылда шушы препаратқына ердәм ете, деп әйтелер. Не бұ гриптан, не бұғына ердәм ете. Ола деп әйтерге бола ма ол? Ол не дәрежеде дұрыс? Е, болмаса фарм компанияларының шундай рекламасы ғына ма ол? Жоқ, бар, мен ашып айтарға тілеймін, бар түрлі рекомендация бар, айтек клиника. Рекомендация, на бу ручать когда эксперт на сообщество ел саен. Мне бы ел сына, мне бы ел сатурн, да, без нахлопа синдра. Шоук препаратвар файда куршетащак, мин бу студия да препаратвар рунда инде селямим, лякин ниди препаратвар кувандовар уткан юда, удрабы шоук препаратвар ну куванрга буйу дада. Бірінші белгілер болуға нәрсе ішлерге керек? Шушы алгоритм тұрында біз рекламадан сөйлесеміз, бізден айырылмағыз. Татарстанның Ағасыр телеканалында турдан тұр эфирда тойауының нұқтасы тапшыру. Біз дауам етебіз. Рекламаға кетір алдынан біз енді айткен едік бір шерлі башылауға бірінші күнен үк нәрсе ішлерге керек. Алгоритмны білесі келем. Сүмбілсінен башылыға әлі. Шерлі башылауға ең бірінші нәрсе ішлесі. Өзің хәм балаларыңа. Мен башта шуны айтасы келем, мына бу дарулар турында бигрек тиге кыйммет фалан деп айтабыз бит инде, эме? Биз бит кишилер ничек ээлешкен. Бизге мына тизрек бирерге да дару, тизрек бала бир күн ичинде тирилсин. Антибиотик бирерге да 2-3 күн күтөсү да, шундан соң тизрек тирилсин. Биз шуны күтөбүз. Ялкауландык биринчиден, һәм биздин мәгълүмәт тупларга мөмкинлигибез булган килиште биз мәгълүмәт тупламыйбыз, укымыйбыз, үйрәнмейбез. Сүмбел, ә безгә бит әйтәләр, әгәр дә вакытында дәваламасаң, уник вакытында дәваламадың дип әйтәләр. Ансы да бар бит. Юк, мәсәлән, мен үз балаларыма килгәндә, мен теге балалар турында бик әйтмәскә дә, кушаларында аның киресе була икенче көнне үк дип. Без ауырмыйбыз түгел, ауырыйбыз, ләкин менә табиб әйткәнчә, уртача формада, җиңел формада үткәреп җибәрәбез. Һәм мен моның файдасын үземнең саф һаваны, кәҗә сөтен, яхшы туклану, теге питьевой режим дип әйтәбез, су режимын, һәм балаларның, мәсәлән, мен шикләмим, алар төрле һава торышы булуга карамастан, алар урамда, яңгыр мол, пычрак мол, мен аларны шикләмим, күз көне алар бутыйдан батып, чумып керәләр. Менә табигать белән тыгыз элемтәдә булганга күрә, шул үләннәр чирту, мәсәлән, иртә язда без әни белән җыя башлыйбыз. Угияна яфрагы булсын, алайма, ул иртә язда чыккан, аның тиге файдалырак дип әйтәләр инде. Ромашка булсын, алар безнең аптекага барганчы кул астында үсә торган. Юл хрена чыктың да, яры юл хренда булмасын, тирәнгәрә кердең дә шуны җыйдың, әйме, сен аны кыш буе файдаланасың. Шул ук әрем булсын, әйме, ул төрле менә ротавируслар вакытында да кулланырга була. Әлбәттә, һәр бер нәрсәнең чамасын белү кирәк. Әлбәттә, 39 температура белән мин баланы табибка алып бармыйча булдыра алмыйм. Ләкин 38.5-тә менә температурасын төшерәм. Шуның кеше көтәм. Аллаға шөкер, менә ылысына 4.5, кешесенә 1.5, әле больницага барган юк. Аллаға шөкер. Алсу ханым, менә бүгенге көндә традицион булмаган медицина дәрәҗәдә әле популяр. Менә беренче иң беренче иң популяр булган киңәшләрне әйтәсез. Менә бит сүзендә әйтеп китте, хәзер барыбыз да шул халык киңәшләре белән дә алыйбыз бит. Иң беренче барыбыз тиге килсәк тә, бары хамма шул бал, суган, сарымсак дип менә тиге мин табиблар иң алдан әйтер дип уйлаган им. Грипп эпидемиясе башлангач, иң беренче чараларның берсе кулны мөмкин кадәр ешрак юырга кирәк диләр, әйме, иң беренче сакланыр өчен. Кеше ки булган җирләрдә йөрмәскә кирәк, бүлмәне ешрак җилләтергә кирәк. Мондый чараларны барыбыз да беләбез. Бүлмә саен тиге эш урынында сарымсак турап куярга кирәк диләр. Яки тиге ак чыршымай пихта мае тампонларга моны бүлмә саен таратып куярга кирәк, һаваны зарарсызландыру өчен шундый чаралар. Аннан соң авырмас өчен иммунитетны ныгытырга кирәк. Шуның өчен уже кездән менә лимон белән сарымсак төнәтмәләр ясап ишергә, менә алар булыша бит, чынлап та булыша. Шулай эшләргә кирәк тә кебек бит, без бит аны чирләгән көнне эчә башлап шулай бит. Менә Сөмбел ханым әйткән ие, ата-аналар хәзерге көндә балаларны күбрәк шикләми микән?
Біз бетінде балаларны бұрамға көбісінші шығармейбіз, өзі-бізді ел қолланабыз. Балалар бақшасында да әзгіне солқын болса, балалар шықмай ұрамға. Хатта онды проблема да бар. Балалар бақшасында. Дәулет учрежденияларында хатта. Міне ол дәулет учреждениесі ғана түгел. Ол бетәлі дәулет учреждениесінде, әйі міне садикларда олар енді кешкі олтаға қадар балалар бақшасында. Үлкенірекләрі, мектепте болғанлары, олар бетінде сағат 2-де қойталар. Үй үшіне еш балаға, ұртай балаға, қам ұлы балаларға, онда енді қазіргі күнде біздің санпин білен вақытлар білгіленген. Кішкенелеріне сағат ярымға қадар үй үшілерге тиеш, ұрта кластағыларына 2 сағат ярым, олар енді 3 сағаттан артырға тиеш түгел. Әміне шул 3 сағат ұзғаннан сын, олар орамға шықмайлар. Олар телевизор артына отыралар, компьютер артына отыралар. Мен әлбетті өзімнің балаларыны апшығырға тұрышам. Әр бақытта уақыт жетіп етмей. Әлбетті мені қазіргі күнде ата-аналар өз балаларын күнделік давамында кемінде 2-3 сағат орамда болсалар, ол күн давамында деменде. Бұл ауыртылар азырақ боларлар. Балаларыңыз неше қабыл етесім, нәшіл алып шығуны? Мұнда бетәлі алардың тілегі де болу, бұл мүхиме алардың тілегі болу болмау? Ура. Олар мені шылай ғана қабыл етелер. Біз мені қаман дарулар тұрында сөйлешеміз. Әміне ол даруларсыз ешеу, ол енді шулық Совхода болу, шулық Шаңғы шу, шулық Шанада шу. Біздің мәркәзі біздегі гимназиядағы мені шышынды тәжірибені көрсетеміз. Мұнда болылар ауырмасын үшін, әлбетті профилактик шараларының бірсі деп әйтелер, шынығу. Әмі шерлеген шетігіл, бұл шерлеген шешіленерге тек әлбетті шылай түрлі қорашылар маңа бар. Сіз балаларыңызды шылай шынықтырасыз ма? Аңан шық бар есі? Әлбетті. Біз қар бақытта ол енді ауылаға өткаштың қонаққа. Біз енді мұнша кіргі әйратабыз, әміншаға кіргеннен сен енді біз қорға шығып, оңырға әйратабыз. Әлбетті, міне баланы шынығатасым келе, мен мұншаға кірдімді баланы ап шығып, қор білен оңдырдым деген сөз төгіл. Бұл енді әлбетті әкірлен-әкірлен башлана. Салқынша су білен қиындырып, анасын қор білен әзгін ашқып, анан көбірек ашқып. Бұл өтмінен мәктепте мен шышылай шылар, сіз мен шық қорысыз шышынды тәжірибеге. Бұлай бет, әгер деген бошқа мәктеплерге де күртсен бұшынан, да бәлкі болылар үшін де әзіректігі харекетленіп олу, қуанны егірту, я болмаса әбет бар күшілер, кімлер мұны бік үні бітірмейм, не сізін шық қорысыз? Менімше, идея бек әкші, идея бек әкші, ләкен қар бір күші әзір түгіл, айтек мұна Душам кінінді иғуан етабыз, бұтынбыз шығабыз яуынаяк қар бойынша ерге бауар бен айы. Түрлі иммун система, түрлі рүшейткенде сапусыщы заболевани бұл ергам кін айы. Қар бір күшіға ұл ярамы. Шына көра керек мұнда әзілеттерге бауарны. Шу вақытта... Әфенді, әміне бұл әзірләні шулық семиядан келмей мекен? Келе? Әлбетті, әміне қар баланы әзірләу, міне біз көреміз бейт, міне балалар елан тәпі ерей. Көбісінің езінде елмайу, тәй құрқу түгіл, әй елмайу. Көп балалар енді маңға әзір. Әлбетті, оларыны семияда бұл үйіруге әзірлейлер деген сөз. Дойында табиб та енді біздің физик тәрбие оқытушысы дейді, бұл барысы да дұрыс. Лекен әгер де енді әтияне дойымыр әуіште баласы білен шығылленмей екен енді, мәктептегіне, екі балалар бақшасындағына, мұна шулай шығарып жіберу балаларына, ол қайыр түрде ауырларға кетірге мүмкен, шулай бейді. Хәм бір кіші де етмәді мұнда прививкалар тұрында. Мұна мен табиб әйтірді болаған Хәмінде әлбәтті қалық медицинасы біленді шығылынырға керек. Тегі қиметлі 400 сумлығында бұл препаратын алу түгіл, жете ғадәті дингіз тұзы. Шулай бет? Хәмінде ол бік дейінлергіне тұра. Дингіз тұзы дегенде, оның бетміне табиб, менің білен... Табиб қар кімнің, нәменің месал үшін, өзімнің лор табибім бар. Дайымер әуіште, мен ғаш алтырата алам, ол дозысын мен айта, мен ғашылай шіле, бұлай шілеме. Дингіз бұрын үшінде зиянлы бұрын ғақи бұрынға салу деген сөз түгіл, оның бейтанының дозысы да бұларға тиіштер деп өлім. Әлбәтті, мен үйдің сөзінің башталадым шыңдан да, хәр кімнің өз табиби бұларға тиіш, хәм табибіні ауыры башлаға жүйге шақыртыра керек. Бүтін кіші бік зұр қата,
Баласын үстірей, өзі бара, маскасын кеймей, хан башқаларыны шолай өкшерілеті. Мне мұнда, Халит әфенді, әлбетті, бүгін вакцинация тұрында сүйлешу, енді февраль ой жеткеш, ол бүйік актуалда түгілдір, шынки аның бетті қастарын олдан көрірге керек, шолай бет. Октябрь айында? Ин шындай ұнайлы вақты прибив кешін, ол сентябрь, октябрь айлары. Әлбетті, бүгінгі кінді енді сын прививка тұрында сөз ау барыға. Әміне мен бұлайды ауыр мемнек мені яны ясым деген кішілерген шық баресіз? Мен әйтергәтлім, мұна бұл вакцинация ұл бек кереклі үш. Файда бек үзор. Мен мұда, земуда назырак шетка кетсәк, месал кетерге бұлдырам бар, шынды көркініш егішуі ауыр бар, әйтек дефтери, полимелит, қызанык. Агар прививка ясамасак, прививка бумаса, кшилер аорта башлады бы, шу бик куркыны шерлер бен, хатта уликле шераковарда бургамкин, инвалидизация да бургамкин, шына кура, то усынча ауганда вакцинация у прогрессив элемент. Улучшракларда дистрик да керек, айме. ОРВ-ге кетіріп шығарушы 200 түрлі вирус бар дейлер, айме. Қайдан білесің мен ол? Нешек вакцина яса бола 200 түрлі вирусының қайсында? ОРВ-дан вакцина емек, йоқ. Біз бет грипп тұрды жүрешіз. Ну, бар, шушы грипплара қаршы вакцина. ОРВ-дан вакцинасы йоқ. Грипп не кетіріп шығаруш көп, неше түрлі вирус бар алайсаң да теге. Грипп ол бек жеңіл өтер, немесімден білем. Әгер де енді грипп келекін, мұне бүтін кіші ауыры, температура білен ятауы. Байдар, мұне қазір температура білен ятушылар, әбеті сен білек келішмәске де мүмкіндер. Грипп бек жеңгілген ауызады. Шынки түрлі организм бар, Венера, шылай бет. Менім организм шында екен, мен шаңғы шуам, мен хауа сулайым, мен қойнар қам салқын дұш, қам башқалар, шылай бет. Шо мен дайми рәуіште ол күнігілерін алып барам, қам прививка вивка ясатам, қам нәтижеде грипп йоқ. Мен айтарға тілім, ғар тарихқа қарасақ, мұна 1914-ші ел айы, бірінші бұтынды яс ұғышы вақты. Шу вақытта болды бік көркініш эпидемия, мұна бұл испанка есімілі айы, грипп. 20 миллиондан көбірек халық халет болды өлді. У вақытта, әлбәтті, бірінде прививка болмады. Шына көрі мен келішмем, сіз айтқанда грипп еміш жинел формады ғана ұза. У ұзырға мүмкін жинел формады. Ләкен ұрын жерінде ятсаң, су ішсен, бүтін көнікмелерінің башқарсаң, жинел формада өте. Мен өзімден білемін. Олдан қастарын күрушілер, қамболларын әзірләушілер, артистлары бұз орасында да бар. Әдегізі видео азманы қорайқанар дауам бетір біз. 1995 жылдан берілі ұйғану системызы бойынша шығырланын. Қазірінде деге қыптығыз мұған бүрі бүтін жұмба күнден ашамынша, шығында күнден екені бойы ашамынша алай тұрамын. Бүтін шырек іштің бойы бірләні соқы ену, фарда ері, елі әбінен ашау. Мен таблет қылар шықан, йоқ. Мен ұқылар қолады. Мен бірнеді привит қылар ясам бойын. Анасын келе, мұна грипп ойырзалар бола бекенде кішкене. Мүмінше, суған мұна гастрольда. Мен білен жүрек кішілердің гастрольда бір кімді ауырды. Театрға жалтыратам, ана кімдір ішкен, шағылмаған, ауыры кімдір күзеткіре. Мен көбетеп суған ашаттам, суғаны бұлайын аша болмай, мен енді алам. Балық бар сілерді, біз жері отырамыз, бәрі әңгіліп жетерді, қамтына көбетеп суған, суған, суған. Бұл бір профилактикені. Интернетте көп қазір көбе бірлер, лимон, чеснок, суған бұлай барсы да, Қытай берген әбірлер. Мифларға да нұқта қойығы әлі бүгін. Бірнеше түрлі шынды бүтін күші арасында таралған шынды мифлар бар. Ауру башлау білен бәрәңгі езіп порын, есінеу бұлыша дейлер, лимон білен бұал бек бұлыша, сарымсақтыны әліп қойырға бірер қоя, ябылмаса бұрынға, суған-суған халықта құлаққа салу, қойнар шылпай шерге керек, салқын су біле қойыну грипіне құрықта дейлеріне. Қойсылары дұрыслікке тұру келеді бөліс әлбетті тайпыларға сұрау бересі келе. Мен өмен башта системаға кірттір едім көп күші бұты грипп білен ойырвыйының нәрсе екенін. Ғымымен бар ойырзы деген әйбір остер респираторный заболевания. Олар бұрға мүмкін вирусный характері дейлер, енді ойырвыйылар. Оларға мүмкін бактериальный. Вирусный сәбәбі вирус болғаны 80-90% деп алсақ, бактериальнылар 5-10% дересе. Хәм шол вирусның бір түрі ол грипп вирусы. Хәм... Әгер де бұ ойырвы екен, хамул оның острый период деген үліші бар, хамул 3-4 күн ішінде өте екен, хәлі біраз яқшыра екен кішінің. Демек, бұ ұшырақта біршыларға сәбәп йоқ. Хам, әгер де
была жена людей, кен народная медицина, где без инде он да и брали на кулан рогадам мкин. Агарда инде без ну кускан шо акта без куска, мне гриптан соклануда нерсе тоян нукта сабларга мкин. Ну мин мда сезон срока жоб бирганче климат таган бир айбаретерга. Вакта без аз шо акре, мне нерсе тоян нукта сабларга мкин гриптан соклануда. Соклануда ма? Я режим, набу образ жизни вручает, когда барбары вакцинация, хам кирак минимща набу элементарные санитарно-гигиенические нормы можно соблюдать. А я куварный жиорга, эпидемия щеранда битликнем набу маска на ертерга, и сагацайна на маштерга, набу тепле... Олдану хастерен курге хам профилактика кубрек ихтибарны бирге диген шундай тилек белән сау булашабыз, сәламәт булыгыз, исән сау булыгыз.